Энди Дугловка келет болсак, Дуглов энди биз баурумуз деп айсак болот. Үткөн соңгу 2 жыл Казакстан аймагында, Алматы қаласында турат. Соңгу рет сөйлөшкөндө бир аз казакча үйрөнүп алды расминде. Казак тақиясы менен коймай, казак тилинде меңгерип жүргөн жоңгер Кадиев бирден өткөр батыл кыймылдарга көчтү. Ар қапта. Кадиев те өте жас талантты спортшылардың бірі. Ар өте жылдам екен. Пумашын абайлау керек. Бірақ өте тәжірибесі мол, көп Пуманың. Сол себептен енді не дегенмен бәрін өзі бақылап отқан шығар, бірақ не дегенмен қолын көтеріп, мына қолын көтеріп бастады. Сақтықта қорлық жоқ. Дәлевер оны жақсы түсінеді. Енді бұл ережесіз жекпе-жек қате тема, қата тема, бата тема абайлау керек расыменде. Бір ұлдар бүкіл жекпе-жекті шешім шешіп кетеді де, сол себептен міне өте қарқынды екеуі де жеңіске жігерліктерін көрсетіп жатыр екеуі де. Өте қызықты жекпе-жектердің бірі. Шындығында бірден өткір әрі жылдам жойқын бір тиянгес көрісқа қойып кетті екі жақта. Кадиев әсіресе қарсыласын ауыр-ауыр соққымен құлатып тастағысы келген бірден аңғартуда. Дайливейра қазір енді қарсыласын бүйірдісінен бауырдысынан бірнеше мәрте ашып тұрған жерден енді саңылау тауып боласыз ұруға. Иә, шынтақпен Кадиев. Қауіпті соққылар бұл шындығында Дайливейра үшін. Бірақ Дугластың бір ерекшелігі жалпы ұзақ қашықтыққа да болсын барынша ұрыс сала алатын жауынгер екендігін білеміз. Енді өздеріңіз білесіздер, бразилиялық жауынгерлердің бәрі греплинг жағынан бәрі греплингтің шеберлері болып келеді. Сол себептен мына жақта Дуглас өте өзін жақсы көрсететін. Жалпы Кадиев негізгі осы греплингтен әуесқойда да біраз биіктерді бағындырған екен. Және де қазір болса шынтағымен мынау соқ екеуі бір тілдесіп жатқанын көріп қалды Ардақ жанкүйерлер. Шындығында бұл жекпе-жекті қандай қауіпті Дайливейра осы алтысын тапты ма Кадиев. Соққылары жойқын атылған, иә, атылған садақтың оғындай көзілеспес жылдамдық шынында. Әсіресе мына 77 келіге бұндай жылдамдық ерекше көзге түседі екен бірден. Баяқта тағы да матчмейкерларға көңіл бөліп кету керек расымен де. Осындай карт ұйымдастырып сен тұр мен атайын деген жігіттерді бір бірімен қойып мына жақта жақсы жекпе-жектердің куә болып отырмыз. Әсіресе мынау тартысты айқастар бүгін негізі алғашқы жекпе-жектен бастап өте тартысты текетірестің куәсі болдық. Тамаша алма кезек соққы, хайкик, тағы бір мәрте міне Дайливейраның қорғансыз алау табылғандай ма жоқ қиянкес көрісті. Ай, бәрекелді. Дайливейра тізесімен жасаған соққы Кадиевті партерге етпетінен бірақ аттандырды. Жан сауғалай қашқан Кадиев қандай текетірес ардақты жанкүйерлер. Дайливейраның аса ауыр-ауыр соққыларды көтере ал тізесімен бас бармағын көрсетіп қояды.
Менде бәрі жақсы деген сөз. Өте керемет жекпе-жек расымен. Мына расымен де жан алысып. Иә, жан алысып, жан беріскен сәт қой. Екі жан кешті. 8 бұрышқа кіріп атой салғанда осындай қиян кескі ұрыстан басқа не көруге болады? Енді өзіңіз байқап отқан шығарсыз. Дуглас. Дугластың өзі өзінің емін еркін сезінеді. Кадиев. Ауыр 2-1 де соқсын. Дайлевейра теңселе бастады ма? Апперкот. Асынан көтере ұрған бірнеше соққы сөйтті жоқ. Дуглас орнында. Тізесі басты қару екендігін жақсы түсінеді. Шаршады Кадиев. Қысқа қашықтықтағы қиян кескі ұрыс. Пумалыны біліп отырғандай артынан қуалап отырып демалдыруға мүмкіндік бермей отыр. Мына Дугластың соққыларды ашық қабылдауында да бір жанкешілік бар ма дерсіз? Өйткені Кадиевтің жұмсаған жұдырығының күш қуаты қалмағандай көрінеді. Кадиев жаңағы айтып отырды, көкше жастықпен көп соққыларын ауыр соққы ұрам деп шаршап қалған сияқты менің ойымша. Яғни мынау энергияны үнемдеуге келген кезде біраз қателік. Қателік деп айтуға болмас, бірақ енді мынау энергияны дұрыс пайдаланбай жатқан сияқты. Әр раундта тең сақтай алмауда Де Оливейра. Кадиевтің төбесінен төндіре шынтағымен бірнеше мәрте ұрды. Ауыр соққылар міне. Бүйірі ашық. Кадиевтің пума пума деп құтты бір байқап отырсаңыздар, бұл өзінің жаңағы сөзімді бөліп жүрдіңіз, өзінің үйінде жүргенде жүр. Өйткені бұл Бразилиядан келгенде білесіздер ғой кішкене. Бір айтамыз ғой, Ньюверт, қазір жанкүйерлердің бәрі өзінің қазақ спортшысына жанкүйер болып отырғандай айқайлап қошеметтерін көрсетіп отыр. Расымен де Пума өзімізге қазақ еліне сіңді деп ойлаймын. Расымен де мына жекпе-жектен кейін енді бұл нақты дәлел. Оливейра ұрған үстіне үстемелі бұрып жатып Кадиев. Ұрғанудан басқа амалы жоқ. Мен Пуманың соңғы жекпе-жегін білемін. Одан кейін қазіргі жекпе-жегімен салыстыратын болсақ өте жақсы қосыпты. Даму жағынан өте жақсы қосыпты. Жұмыс істеген екен. Тартим командасы біраз көмектесіп жатыр екен. Расымен де оның бәрі көзімізге мәлім көрініп тұр. Әсіресе осы еркін күрес өкілдерімен де біраз жаттығудан өткендігін естідік. Осы лиганың матчмейкері де айтқан болатын өткенде. Де Оливейра өз басымдығын осылай шегеле түскенде екінші раундта Кадиевтің қысқан үстіне қыса түсіп қазір енді басымдығын Оливейра. Раунд соңына дейін жете ме екен бұл айқас? Кадиевті берілер емес. Мына жерде өте Кадиевке қиын жағдай болып тұр. Шындығында Кадиев үшін қысылтаяң сәт. Қаншама ауыр соққы өткізіп алды. Де Оливейраның аяғына бұрау салып көрмек. Кадиев жаңа айтып өттім ғой, Бразилияның палуандары жалпы джиу-джитсудан бәрі меңгерген. Шындығында тәжірибенің аты тәжірибе ғой. Ауырту тәсілін енді менің ойымша Пума беріп қоймайды бірақ та. Бірақ Кадиев жаңағы айтып өткендей өзіңіз джиу-джитсудан әлем чемпионы дедіңіз. Жоқ, мынау жалпы грэплингтен әуесқойдан кейде біраз жетістіктерге жеткен осы ресейдің өз ішінде болсын, ресей федерациясының. Расымен де көрініп тұр. Енді екінші кезеңнің аяқталуына да 20 секундтай уақыт қалды. Бұл раунд сөзсіз Дуглас Де Оливейраның пайдасына деп айтуға болатын шығар. Бұл раундты таза жеңді. Бірақ мынау Кадиевтің
Алдына келген қарсыласты жайпап. Пума соңғы жекпе-жегінен қазіргі аспан мен жерді өзін жақсы көрсете білді, біліп жатыр. Ал енді шайқас басталды. 3-ші кезең. Кадиев тағда қысқа қашықтықта ұрыс алуға шақырады. Дугласта Бразилия қазақстандық, бразилиялық болса, әзірге қарсыласын. Аяғына өткізіп алды. Енді бір қолы алқымында екен қарсыласын. Енді уже Қадиевтің күш қуаты сарқыла бастағандай көрінеді. Бірақ Қадиев тұруы мүмкін емес. Берілер емес. Барын салып жатыр. Ауырға түсіп жатыр Қадиевке. Қандай ауыр соққыларды алса да Қадиев берілуге дайын емес. Қорған, егер дұрыс қорғаныс болмаса жекпе-жекті тоқтатамын деп тұр Ақтөбе Әскербайұлы. Оған хақы бар, өйткені қабағынан қан кетті. Қадиевтің қабағы жарылды. Қабағы емес, басы жарылды. Яғни маңдайының жоғары тұсы. Бұл енді қауіпті. Бағанағы Дугластың қанжардай тіл өткен осы шынтағымен жасаған соққылары, дізесімен жасаған соққылары әсерін берді. Бұл енді әлгі кеш жекпе-жегі деп атауға тұратындай айқас болды. Мен ойымша расымен де енді одан кейін бұдан да бір қарқынды жекпе-жектер өтпесе осы бой вечера деп жатамыз қой, 100% толықтай беруге болады. Алда енді әлі бізді үш жұптың айқасы күтіп тұр. Титулды жекпе-жек Артур Гусейнов пен Олжас Абзалиев арасындағы жекпе-жек бар. Нұрбек Абдрахманов, Кён Ли, Кён Сип Ли, Нұрбек Абдрахманов, Элвис Силва мен Басыманқұл Абдумаматұлы. Қандай тартысты жекпе-жектер. Тағы да өзі сүйетін, өзі білетін греплингтің сан қырлы шырмауына салып көрмекші ғой Қадиев. Бірақ әккі бразилиялық жауынгер оған мүмкіндік берсін бе? Ерекше Қадиевтің бұл жанкештілігі жақсы ғой, бірақ ақырына дейін шыдап баққысы келіп тұр. Енді Қадиевке де ризамын расымен де. Барын салып жатыр. Шаршасы да берілмей. Жеңем деп талпынып жатыр расымен де. Бұл жекпе-жек, мен кәдімгі бұл жекпе-жекке сүйсініп қарап отырмын. Өте керемет жекпе-жектің бірі. Сөзсіз бұл ADD аренасына бүгін қолына билет тиіп жанкүйер болып келіп отырған халықпен бірге теледидардың ар жағындағы көрерменде байқасқа сөзсіз дәнті болып отыр деп ойлаймыз. Найза ТВ ешқандай жарнамасыз pay per view. Бұл айқас тек осы платформада. Дугластың ара тұра өз секундантарына басып өтеріп қарап қоятын бір сәті бар. Шаршады сөзсіз, бірақ қарадан қанша қанша сарыдан жан шығады дегендей, мынау Дуглас енді ғана терлеп, енді бір сіз өзіңіз айтып өткендей Дуглас 5 раундта жекпе-жекке шыққан, функционалдық тұрғыда өте мығым екенін білеміз. Енді
Бұл салмақта Дугластың бағындырар биігі алды. Иә, сөзсіз. Winner by unanimous decision, fighter of the red corner, Douglas De Alli. Жарайсың, Douglas.